Құрметті мұнай ауданының жүргізушілер назарына, ағымдағы жылдың сәуір айының 14-ші жұлдызы күні таңғы уақытта жедел басқару орталығының хабарламасымен 5 автокөлік кортеж жасап жол ережелерін бұзғаны жөнінде нұсқама келіп түсті. Аталған 5 автокөлік тоқтатылып, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 593-ші бабы 1-ші бөлімімен және де 615-ші бабы 1-ші бөлімімен тиісті әкімшілік хаттамалар сақталды. Құрметті жүргізушілер, сіздерден жол ережесін қатаң сақтауларыңызды сұраймыз. Мұнайлы ауданының тұрғындары бүгін 5 автокөліктің қатысуымен кортеж жасап, жол ережесін бұздық. Енді қайталанбайды. Сіздерді жол ережесін бұзбауға шақырамыз.